Әр жазғы демалыста әкесі мен шешесі баласын басқа қалада тұратын әжесіне апарып мауқын басып келетін. Биыл ұлдары шамалы есейіп, өз-өзіне деген сенімі артып ата-анасына: "Мен қазір үлкенмін, қашанғы жетектей бересіздер? Бұл жолы әжеме жалғыз барамын" әлек салады. Нәтижесі жоқ. Сөз таластан кейін келіспеске амал болмайды. Міне, олар пойыз іргесінде ұлдарын шығарып салғалы тұр. Өмірі жалғыз сапарға шықпаған баласына шешесі кеңестерін беріп жатыр. Бала болса: "Иә, білемін, оны маған 100 рет айтқансыздар." Пойыз жүрмекке сәл қалғанда әкесі: "Балам, егер сенің кенеттен көңіл күйің түсіп, немесе қорқып қалсаң, онда мынау саған" деп баланың қалтасына бірдеңені салып жібереді. Бала вагонда жалғызсырап қалады. Терезеге үңіліп, сұр далаға қарайды. Айналасында бір-бірін итерген бейтаныс адамдар, орынға таласа шу шығарғандар, одан қалды әрі-бері жүрген түсі суық кісілер оны аңдып жүргендей көрінеді. Қасындағы беймәлім адамдар анда-мында жұмсақ қояды. Бала өзін мазасыз сезінеді. Уақыт өте жабырқай әбден түнеріп кетеді. Көп ұзамай қорқыныш па, сенімсіздік пе бойын жайлайды. Қабағын түйіп бұрышқа тығыла көзінен жасы шығып кеткенін байқайды. Әп-сәтте қалтасына әкесінің бірдеңе салғаны есіне түседі. Қолы дірілдеп, бір жапырақ қағазды алып шығып оқыса: "Балам, мен көрші вагондамын" деген жазба екен. Дастан Әбдірахманұлы.